Сәлем достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бірі Кореяда тұратын мен Құпнай. Бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнежазумен келдім. Бейнежазудың тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай, бүгін Құпнай сіздерді жолдасыммен таныстыратын боламын. Негізі өткен бейнежазба, әсіресе жаңа жылдық бейнежазбада жолдасымның маған көмектесіп жүрген үйдегі атмосфераны түсірген кезде көбіңіз неге жолдасың сонша түрін көрсетпейсің деген сияқты біраз сөздер жазған, ренжіп жазған екенсіздер. Сондықтан бүгін сіздерге эксклюзивтен де жолдасыммен таныстыратын боламын. Қазірге де неше түрлі әңгімелер болып жатыр ғой, барлығын жолдасының аузынан естіп көрек деген мақсатта бүгін ерекше жолдасынан интервью алуды жөн көрдім. Ал олай болатын болса, қош келдіңіз, өзіңізді таныстырсаңыз. Сәлеметсіз бе, Қазақстанға ең әдемі қыз Күлпанайдым жолдасымын. Менім атым Соньон, мен қазіргіде қазақша, орысша оқыдым. Таныстырғаным ма, қуаныштымын. О? Қазақ тілін жақсы сөйлейтін сияқтысыз ғой? Иә, мен жақсы сөйлеймін. Неге қазақ тілін оқып сөйлеп жатырсыз? Неге қазақ тілін оқыдыңыз? Қазақ тілін қайда оқыдыңыз? Мен кішкене сөйлеймін қазақша. Неге қазақша оқыдым? Қазақстанға қазақша керек сөйледі. Және мама, ата, опасымен қазақша сөйлеймін. Иә, жолдасым менің төркініммен, отбасыммен де қазақша анда-санда сөйлесетіндіктен мен бірақ осынша қазақ тілін жақсы біледі деп ойлаған жоқпын. Ал енді қазірге дейін бейнежазбаларда жолдасың ата екен, шал екен, инвалид екен, бойы кішкентай болғанда намыстанып көрсете алмайды деген сияқты неше түрлі әңгімелердің тарап жүрген өтірік емес. 3 жыл бойы мен YouTube ашқаныма 3 жыл болды ғой. Сол 3 жылдан бері неше түрлі әңгімелер тарап жүр екен. Олай болатын болса, жасыңды өзіңнен сұрап көрейік. Жасыңыз қаншада? Мен 38, бойым 178, салмағым 78, мен нормальный адам, денсаулығым жақсы. Оу, бастысы ата емес. Мен ата емес, нормальный. Басты шынмен де ата емес, өйткені қазірге дейін көбісі жолдасың ата шығар, шал шығар, сондықтан көрсетпейтін жарсың деген сияқты неше түрлі әңгімелер жүргендіктен өзінен сұрадық деп ойлаймын. Одан кейін келесі ең көп пікірлер жазылған сұрақтар жолдасың қандай жұмыс жасайды, жұмыс істейді ме? Осы жайында сұрақ болған екен, сіз жұмыс істейсіз бе өзі? Мен күнде-күнде жұмыс істеймін, наупесі, через интернет, артулу. Иә, жолдасым білесіздер ғой, өткенде коронавирустан кейін клубты жаттық деп айттық қой. Содан кейін офиста өзі онлайн арқылы неше түрлі жұмыстар істейді. Өзі айтпақшы, әртүрлі жұмыстар істейді. Ал енді өткен бейнежазбалардың бірінде мен арнайы бейнежазба қалдырған болатын, яғни дін жайында сіздерді ең көп қызықтырған дініңіз кім? Келе? Біздің баламыз. Біз видео түсіріп жатсақ, осылай қосылып келеді. Сәлем де, Диана. Дініңіз кім? Менің религия жоқ. Себебі, просто уақыт жоқ. Бірақ Күлпанайдым мұсылман діні сілаймын. Құпнайдыңыз. Ой, рахмет дейді. Үлкен рахмет. Жалпы, қазірге дейін ең маңызды бүгінгі бірінші бейнежазбада есімін, аты жөнін, жасын, жұмысын, ең маңыздыларын қойсақ, келесі бейнежазбаларда тіпті көбірек сұрақтар алып келетін боламыз. Және де ең көп қойылатын сұрақтардың бірі және ең қызығы, күйеуіңіз, жолдасыңыз сіздің атыңызды қалай атайды, үйде қалай шақырады, жалпы произношение, дыбысталу келеді ма деген сұрақтар көп келеді екен. Сіз мені қалай атайсыз үйде? Күлпінай? Дұрыс ма? Дұрыс. Сіздерге бір құпия, бір қызықты айтайын. Жолдасым үйде мені Құлпынай деп шақырса, демек жолдасым маған ашуланып тұр, немесе мен бір нәрсені бүлдіріп қойдым, немесе екеуміз бір серьезный әңгіме айтатын кезде Құлпынай деп шақырады. Ал көп жағдайда негіз Құлпынай емес. Кәрістер үйде әңгімелер отты көп көріп Манура. Манура. Кейде көбінесе Манура деп шақырады, немесе еркелетіп басқаша айтады, тек қана серьезный әңгіме болатын болса, үйде маған ренжіп қалса, онда Құлпынай. Құлпынай, мен сізді жақсы көремін. Өстер енді. Ал енді ең үлкен сұрақтардың бірі, және де мен үшін де маңызды сұрақтардың бірін кәрісше қойып көрейін. Дега YouTube ханын көе дейсо, хүші чигім кәжі оттық кесен қақшанын дей дейсо, шичыңды өбіндірке. Бұтың анега YouTube-е наундағы амен сирал нампендірді маңыз қарағы сенгақ қамбида. Күрін мүнжебуданын нанын
이제 쿠팡이가 가능성이 있으면 해보고, 만약에 아예 가능성이 없다고 생각했으면 시작도 하지 말라고 했을 건데, 나는 쿠팡이가 100% 될 거라고 자신이 있었고, 뭐 다른 유튜버들처럼 한순간에 커서 뭐 10만, 20만까지 성장을 했다면 좋았겠지만, 뭐 우리한테는 지금까지 4년이란 시간이 걸렸고, 4년이 지났는데, 뭐 힘든 순간도 많았지만, 이게 포기하지 않고 계속 끝까지만 한다면 언젠가는 성공할 거라 생각했고, 포기만 하지 않으면 실패하는 건 아니니까, 앞으로도 쿠팡이가 계속 이렇게 하는 거에 대해서 나는 지지하고, 쿠팡이란 사람이 앞으로도 한 걸음씩 성장해 나가는 사람이 되었으면 좋겠습니다. 그래서 옆에서 많이 도와줄게요. 고마워요. 아, 그리고 마지막으로 우리 시청자분들께 하실 말씀 있으시면. 쿠팡이가 처음에 한국에 시집 간다고 했을 때 진짜 뭐 뉴스에도 나오고 많은 욕도 먹고 그랬는데, 뭐 그런 걸 보면서 처음에 너무 안타까웠지. 근데 뭐 어차피 나도 카자흐 사람하고 결혼한다고 할때 어딘지도 모르는 나라 사람하고 결혼해가지고 뭐몇년 살다가 그냥 이혼만 하겠지. 대부분 주위에서 다 그랬었거든요. 근데 뭐 어찌됐든 지금 쿠팡이와 만난 지 10년 정도 되었는데, 우리는 뭐 딱히 문제 없이 잘 살고 있고, 앞으로도 잘살수 있다는 거를 이렇게 보여드리고 싶습니다. 그러니까 제뭐 우리가 살면서 재밌었던 이야기나 뭐 다른 분들의 삶에 도움이 된다고 생각하는 내용이 있으면 뭐 영상으로 제작해서 공유해 드릴 테니, 뭐 쿠팡이 많이 응원해 주셨으면 좋겠습니다. Бастысы бүгінгі менің бейнежазбада бірінші бұл бейнежазбаны түсіру мақсатым өткен соңғы бейнежазбаларда сіздердің ренжіп неге жолдасың түрін көрсетпейсің деген болғандықтан енді жолдасың түрін көрсеттім ғой бұдан былай жолдасымен бірге YouTube контенттер көп болады деген ойдамын иә Конечно. конечно иә Я. бірге енді бұйыртса қызықты отбасылық құлпынай және де отбасымен бірге түсірілген құлпынайды көп көре аласыздар деген үміттеміз бейнежазбаны соңына дейін көргендеріңіз көп көп рахмет құлпынайдың жолдасы осы менің көзіме әлемдегі ең сұлу жігіт барлықтарыңызды жақсы көремін жандарым сол келесі бейнежазбада кездескенше сау болыңыздар соңғысы айтам деп есімнен шығып кетіпті ғой егер де менің жолдасыма қандай да бір қоятын сұрақтарыңыз немесе бір қызықтыратын нәрселер болса пікірге қалдырып кетіңіздер көбірек жазыңыздар бұйыртса барлығын жинап алып сіздермен бірге оқып жолдасынан сұрайтын боламыз иә Сұрақ бар ма?